бала қаныш баянауыл баурайында дүниеге келген баянауыл дуанының аға сұлтаны болған мұса шорманов ұрпақтарның ықыласына бөленіп ауқатты әулеттің қолдауымен білімнің биік белестерін бағындырған қаныш қазақ сөзінің синониміне айналған өзінің ұлтын бәрінен биік қойған дегдар азамат ұлтының құдіретіне иланып болмысынан нәр алып намыс отын ұран еткен өр қазақ қаныш киіз үйден шыққан талант бала күнінен ақ табиғаттың сырына тылсымына ден қойып айналаны қоршаған ортаны қызыға құныға зерттей бастаған асылында оның азан шақырып қойған шын есімі ғабдулғани еді араб тілінен аударғанда бұл есім шексіз байлық иесі ешкімге де еш, еш нәрсеге де мұқтаж емес алланың құлы дегенді білдіреді екен расымен осы ардақты есім аяулы перзентіміздің жұлдызын жарқыратты ұлы даланың жер асты жер үсті байлығын алғаш болып тауып зерттеп мол қазынаны мігірсіз айналымға түсірді арғы атасы сатпай ақсақал қажылық парызын өтеп жүріп меккеде жан тапсырыпты өз әкесі имантай тендік ақкелін баянауыл атырабына аты шыққан жұрт жақсысы еді бабасында бар тектілік қанында бар бекзатылық қасиет бала қаныштында жүрегіне тәңірінің асқан дарыны мен ақылын парасаты мен зияткерлігін сыйлады академик ғұлама ғалым біртуар қаныштың тарих алдында зор еңбегі ғылым академиясының шаңырағын салуы қаныш Сатпаев 641 еңбектің авторы оның 534 жүз -ті орыс тілінде 98 сегізі қазақ қалғанын басқа тілдерде жарық көрді ғылыми еңбектерінің басым көпшілігі қазақстанның минералдық қоры мыс рудалары түсті металдары көмір мұнай газ басқа да шикізат ресурстары жайында болды пайғамбар жасындағы әуле мәшһүр жүсіп баянауылда 22 жасар қаныш сәтбаевтың ерекше ұйымдастырушылық және үлкенге ізетімен тіл табыса білетін қасиетін көріп мынандай бата берген екен тайдың жорғасы түйе болады жігіт жорғасы еліне ие болады өз түсінді шорман баласы мұсадан жорға озған жоқ осы күнгі жастарда қаныш сәтпайып адамның жорғасы тірі болса тірі жүрсе бақты, талайлы болатығын жігіт өлі мұсаға құдай рахмет қылсын тірі қаныштың өміріне құдай береке берсін деген екен өз кезегінде сегіз жасар машқы жүсіп батаны баянауыл Дуанын аға сұлтаны мұса шорманұлынан алғандығы белгілі мұндай сабақтастықты әулейлік баталардың қабыл болуы бір алланың құдіреті қазақ еліне әйгілі мәшһүрдің батасы қабыл болып қазақтың қанышы атанған алғашқы академик Сатпаев елімізді әлемге танытты қаныш Сатпаев 1952 мың тоғыз күні сталинге жазықсыз кінәлі болғаным ба деген хат жолдайды бұл хатта қаныш Сатпаев өзінің саналы өмірінің 15 бес жылын геолог қызметінде болып 11 жылға жуық қазақстан ғылымының жетекшісі болған айта келіп жоғары мәселе бойынша объективті түрде анықтама түсініп беріп таза да адал еңбегін ескеріп әділетсіз айып пен партиялық жаза алынып тасталады деген үмітпен ойын жеткізеді қаныш Сатпаев бұл қаралаудан тек бір мың ақталып қайтадан қазақстан ғылым академиясының президенті болып тағайындалды қаныш Сатпаев 1964 мың тоғыз жүз мәскеуде қайтыс болды